Жас келсе іске. Петропавлда Юрий Гагарин атындағы. Нөмірі 14-ші орта мектептің оқушылары жалғыз басты қарияларға қолғабыс етуде. Ұлғыздар сабақтан кейін білім ұясының маңында тұратын ардагерлер, тыл еңбеккерлер мен зейнеткерлерге ауласын сыпырып, суын тасып көмектесіп жүр. Бұл үй 92 жастағы Любовь Кравченкоға тиесілі. Бүгін баспананың ауласы балаларға толы. Қарияның екі баласы, үш немересі мен екі шөбере шөпшегі бар. Бірақ өз перзенттері бұл шаңыраққа сирек бас соғады. Мұны білетін Юрий Гагарин атындағы 14-ші мектептің ұл-қыздары жалғыз басты әжейге келіп, көмектесіп тұрады. Оқушылар үйдің ауласын сыпырса, мектеп қызметкерлері суағарды аршып беруде. Детско-юношеская организация «Жас Улан». Жас Улан балалар жас өспірімдер ұйымына қарттарымызға немқұрайлы қарамайтын балалар кіреді. Жыл сайын жағдайы келмейтін кәрі, ата-әжелерге көмектесеміз. Бүгін Любовь Кравченконың үйіне келдік. Былтыр 9 мамыр күні концерт қойып мектебімізге шақырдық. Әжей сырқаттанып келе алмады. Біз өзіміз үйіне жылжымалы сахнамызды алып келіп, көңілін көтердік. Ол кісілер қуанса, біз де көңілденеміз. Жеткіншектер үйдің маңайын жапырақтан, қураған шөптерден тазартуда. Любовь Кравченко хәлі келіп тұрған шақта осы ауладағы жұмысты өзі ақ тындырыпты. Бірақ соңғы екі жыл үйден шыға алмай жүр, тек ыдыс жууға хәлі келетін әжей өзге жұмыстарға әлеуметтік қызметкер көмектеседі дейді. Тыл ардагері өзін ұмытпайтын оқушыларға дән риза. Приходят добрые люди. Жақсы адамдар келеді. Шіркеуден дін өкілді еліп тұрады. Екі балам бар. Ресейде тұрады. Біз қарт адамдарымыз, ауырамыз. Оларға бұлын амайды. Жылына бір жолығып кетеді. Өзге уақытта осылай жастар көршілер көмектесіп тұрады. Мерекеде жақсы жандар келіп құттықтап кетеді. Өмірге өкпем жоқ. Любовь Кравченконың үйіне Жас Улан ұйымының оқушылары жиі келеді. Былтыр қыста қардан ауласын ашып беріпті. Биылда ақұлпадан тазартып береміз деп білектерін сыбанып отыр. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.